Ассалаумағалейкум, құрметті теле көрермендер. Біз мұсылманның қасиетті болған екі мерекесінің бірі Құрбан айтқа байланысты Алматы қаласы орталық мешітінен тікелей қосылымға шығып тұрмыз. Дәл осы күннің қадір қасиеті жайлы ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям Алланың алдындағы ең ұлы күн Құрбан айт. Ал одан кейін содан кейінгі келетін күндер деген. Расында да осы күнді айрықша қуанышпен, ерекше шаттықпен қарсы алып, айтшылау керектігі жөнінде үлкеде өткен ізгілердің барлығы бір ауыздан мақұлдаған. Ал Құрбан айт ол әлбетте мешіттен басталады. Осы мешітке жамағат жиылып, бірге айт намазын өтейтін болады. Дәл қазіргі сәтте осы мешіттің имамдары жиылған жұртқа қадір Құрбан айттың қадір қасиеті жайлы уағыз айтып жатыр. Енді саналы минуттардан кейін азан айтылып, намаз оқылатын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бұл мерекені біз айт дейміз. Айт мұбарак болсын. Құрметті жамағат, бүгін біз ұлы күндерде тұрмыз. Міне осындай ұлы күнде, осындай ұлы қасиетті абзал күнде, ең қайырлы күнде біз Алла Тағаланың ризқымен, Алла Тағаланың нәсіп етуімен куә болып тұрмыз. Алла Тағала осы күнді бізден қабыл етсін. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Бүгін міне құрбандық күні, екінші күн ол ертеңгі күнді осындай ұлы күн, абзал күн" дейді. Алла Тағала бүгінгі, ертеңгі жасайтын құлшылықтарымыздың барлығын еселеген сауаптан жазып қабыл етсін. Бүгін және кеше тәшрик күндері, бұның барлығы да мереке күндері, тойлау күндері. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисте айтады: "Яуму арафа ва яумун нахр ва айяму ат-ташриқ айду айдуна ахлал ислам" дейді. Арафа күні және құрбандық күні бүгін және ташриқ күндері бүгіннен кейінгі үш күн, мұның барлығы ей исламның иелері, бұның барлығы да біздің мерекелеріміз, біздің мереке күндеріміз дейді. "Ва хия айяму аклин ва шурб". Бұл күндер ішіп жейтін, қуанатын, тойлайтын, мерекелейтін күндер дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі. Бұл Алла Тағаланың уахиімен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бізге жеткізіп отырған хабары. Сондықтан бүгінгі күндерде біз ішуіміз керек, жеуіміз керек, тойлауымыз керек, мерекелеуіміз керек және бала шағамызға, отбасымызға бұл күннің мереке екенін, бұл күннің қуаныш екенін, бұл күннің сондай тойлайтын, қуанатын, бір бірімізді құттықтайтын күн екенін сезіндіруіміз керек. Біз Алланың әмірін орындау үшін келіп отырмыз, құрметті жамағат. Алланың әмірі уәжіп болған біздің мойнымызда бұл айт намазы. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде Кәусар сүресінде айтады: "Фасалли ли раббика", сен Раббың үшін намаз оқы дейді. Біз барлығымыз Раббымыз үшін, Алла Тағаланың разылығы үшін келдік осы жерге. Алла Тағала бәрімізден де разы болсын. Алланың әмірі "Фасалли ли раббика" деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға әмір етіп тұр. Пайғамбарымызға әмір, ол барша мұсылмандарға әмір деген сөз. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның дәуірінен осы әмірді орындау мақсатында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге екі айт намазын үйретті. Біз екі айтта, ораза айтта және құрбан айтта жиналамыз айт намазын оқуға, Алланың әмірін орындауға. Сондықтан бұл жерге және басқа мешіттерімізге біздің айт намазы оқылатын алаңқайларымыздың барлығына да мұсылмандар бостан босқа жиналып жатқан жоқ. Содан кейін Алла Тағала міндеттеп бүгінгі күнде уанхар дейді, құрбандық шал дейді. Құрбандық шалып біз Ибрахим алейхиссаламның уақытынан келе жатқан, Ибрахим мен Исмаил алейхиссалам уақытынан келе жатқан сүннетті тірілтеміз. Ибрахим алейхиссалам мен Исмаил алейхиссаламның уақытынан келе жатқан Алла Тағаланың әмірін орындаймыз. Уанхар деп Алла Тағала осылай бізге әмір етіп тұр. Қазір намазымызды оқып болғаннан кейін бүгін, ертең және айттың үшінші күні, яғни ташриқ күндерінің екінші күнінің ақшам намазына дейін біз құрбандықтарымызды шаламыз. Бұл
Алла Тағала үшін, Алла Тағаланың разылығы үшін біз өзіміздің иманымызды білдіреміз. Алла Тағалаға деген тәуекелдігімізді білдіреміз. Сонымен қатар Алланың жолында және Алланың разылығының жолында құрбандықты жасай алатындығымызды бүгін осы үш күнде біз құрбандық шалумен, қандай құрбандық болса да жасай алатындығымызды көрсету үшін құрбандық шалумен білдіреміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям құрбандық жөнінде айтады. Мен уәжада саатан фалам йудахи фала яқрубанна мусаллана дейді. Кімде кімнің мүмкіндігі бола тұрып, мүмкіндігі, яғни оның нисап мөлшеріне мал мүлкі жетіп тұр. Зекет беруге ол міндетті адам негізінде. Себебі оның байлығы біздің фиқтың үкімі бойынша 85 грамм алтынның мөлшерінен, өзінің үйінен, күнделікті қажеттіліктерінен, көлігінен артық жиналып тұр. Сол адам сондай мүмкіндігі бола тұрып, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып отыр. Егер де ол құрбандық шалмайтын болса, онда біздің намаз оқитын жерлерімізге жоламасын дейді. Мешіттерімізге, алаңқайларымызға. Бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тарапынан қатаң ескерту үмметіне. Сондықтан бұл ескерту әр қайсымыздың, біздің арамыздағы біреулерімізге немесе әр қайсымызға қатысты болып қалмау керек, құрметті жамағат. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ескертуі жай ескерту емес, бұл Алланың уахиімен болып атқан Алла Тағаланың ескертуі. Бұл айт, бұл мереке бізге сабырдың, сонымен қатар Алла Тағала үшін құрбандықтың, Алла Тағалаға бойұсынудың нәтижесі қандай болатынын көрсетеді. Бұл құрбандық Ибрахим алейхиссаламға келген уахидан басталып жатыр. Қандай уахидан? Исмаил алейхиссаламды, өзі қартайғанда сүйген баласын, сонша жылдар бойына күткен баласын, Исмаил алейхиссаламды құрбандыққа шалуға Ибрахим алейхиссаламға пайғамбарлардың әкесіне уахи болды, әмір болды. Сен балаңды құрбандыққа шал. Не үшін? Менің разылығым үшін, менің әмірім солай деді. Ибрахим алейхиссалам қайта-қайта анықтау үшін 2-3 мәрте күтті. 2-3 мәрте түсті қайта-қайта көргеннен кейін барлығы анық белгілі болғаннан кейін Алланың әмірі. Айқын ешқандай күмән болмағаннан кейін нестері Исмаил алейхиссаламмен барып сөйлесті. Алланың әмірі осылай болып тұр деп. Ибрахим алейхиссаламнан да қажет болатын болса, артық Алланың әміріне бойсынған Ибрахим алейхиссаламның баласы Исмаил алейхиссалам айтты. Алланың әмірі қалай болса соны орында деді. Сөйтіп пышақтарын өткірлеп, дайындалып, құрбандыққа шалуға кіріскен уақытта пышақ кеспеді. Қайта-қайта әрекет жасады. Соншалықты өткірлеген. Ей әкетайым, мені Алланың әмірін орындауға кедергі болып қалармын, көзімді жерге қарап қой. Саған қарап тұрмайын, мен төмен қарап тұрайын деген көмек сөздерін айтты Исмаил алейхиссалам. Солай сабыр етті, Алланың әміріне бойсынды, құрбандыққа дайын болды. Соңында тәкбір айтып Жәбірейіл алейхиссалам келіп, сондай қиын жағдайдан шығарды, құтқарды. Кімде кім Алланың разылығы үшін, Алланың жолында осылай сабыр етіп, құрбандыққа баратын болса, Алла Тағала осындай құтқаруды оған жеткізеді. Осындай қуанышты жеткізеді. Жәбірейіл алейхиссалам Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха илляллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд деп көк қошқарды алып келді. Барлығымыз тарихтан білеміз. Сондықтан бұл мереке, бұл айт бізге осындай сабақ береді. Біз әрдайым Алланың жолында, Алланың разылығы үшін, діннің, елдің қызметінде, біреуге жақсылық жасауда, үмметке, бүкіл жаратылысқа, адамға жақсылық жасауда осындай сабырлы болуымыз керек екен. Сауабын тек Алладан күтеміз. Бүкіл жақсылықты, құтқарудың барлығын Алладан күтеміз. Алла Тағала сосын сондай қуанышын, құтқаруын ол пендесіне, ол құлына Алла Тағала жібереді. Құрбандық. Құрбандықтың сауабы жайында Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисте айтады. Бүгінгі Алла Тағала бүгінгі күнде және осы құрбандық күндері үш күнде
ең жақсы көретініс не екенін білесіздер ме? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисте айтады, имам Тирмизи жеткізген. Ма амила ибну адама яуман нахри амалан ахабба иля Аллахи азза ва джалла мин хурақатиддам. Құрбандық күндері адам баласы қан ағызудан басқа Алла Тағала көбірек жақсы көретін іс жасамайды дейді. Алла Тағала ең жақсы көретін істер бұл құрбандық күндері. Ол қан ағызу дейді. Яғни құрбандық шалу. Құрбандық шалып Алла Тағалаға біз шын мәнінде иман келтірген, Алла Тағаланың әміріне бойсынған, Алла Тағала үшін қандай да болса құрбандыққа дайын екенімізді білдіру үшін бауыздайтын малдарымыз. Енді біреулер айтады, өкінішке орай қазір. Осы құрбандық күндері сонша малды сойып, соншалықты жаңағыдай қанды төккенше, етті соншалықты көбейткенше, одан да барып ақшасын бере салсақ қалай болады сол жағдай төмен адамдарға деп. Ол ақша бергісі келетін болса, ондай кісілер неғып осы үш ақ күнді таңдайды. Жыл 12 ай садақа берудің, біреуге қайырымдылық жасаудың 24 сағат есігі ашық емес пе? Неге атап айтқанда осы үш күнді таңдап қалды? Алланың әміріне қарсы шығу үшін бе? Ибрахим алейхиссалам мен Исмаил алейхиссаламның дәуірінен келе жатқан дәстүрге, сүннетке қайшы тірлікке бару үшін бе? Жоқ. Олай болмайды. Олай болмайды. Бүгінгі Алла Тағаланың жақсы көретінісі ол құрбандық. Бізге оны уәжіп еткен, бізге әмір еткен, біз соны орындауымыз керек. Ар жағындағы оның сыры, оның мәні, мазмұны терең, оны ұғыну, оны талқылау ол екінші басқа мәселе. Әрбір мұсылманның, әрбір Алланың құлының санасына, оның парасатына байланысты мәселе екінші. Содан кейін етке көміліп қалатын қанша біз мал бауыздасақ та жағдай төмен отбасылар етке көміліп қала алмайды. Себебі қоғам болғаннан кейін қоғамда болады әртүрлі жағдайдағы адамдар. Әртүрлі жағдайдағы отбасылар бар. Кейбір отбасылар бар, етті құрбан айттан екінші құрбан айтқа дейін көрмейді, дәмін де татпайды. Бар ондай отбасылар. Одан кейін біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның дәуірінен келе жатқан ташриқ күндері. Ташриқ күндері деген не ол? Күнге қаптау, күнге кептіру, қаттау күндері деген сөз. Қақтау яғни. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірінші күні құрбандық шалатын болса, қалған үш күнде құрбандық шалумен қатар сол еттерді қақтап, кептіріп, жыл бойына жеуге сақтайтын болған. Яғни қазақшалап айтқанда сүрлейтін болған. А сүрленген етті жыл бойына жеуге болады. Міне, егер артылып бара жатқан болса, қазір сақтаудың жолдары өте көп. Сондықтан Алланың әміріне, бұл пайғамбар Ибрахим алейхиссаламнан келеатқан сүннетке, дәстүрге қарсы шығу ол адамды тек қана адастыру деп ойлаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям арғата айтады: "Ва иннаху ла яти йаумал қиямати би қуруниха ва азлафиха ва ашъариха". Құрбандыққа шалынған мал қиямет күні, қиямет күні өзінің мүйізімен, тырнақтарымен, бүкіл жүндерімен, шаштарымен келеді дейді. Міне, мен құрбандыққа шалынғанмын, мен бұл адамның сауабымын, бұл адамның мен жасаған хайырлы амалымын деп ол келіп сол жерде куә болады екен. Алла Тағаланың әмірімен келеді, жетеді ол. Сондықтан шалып атқан құрбандығымыз далаға кетіп жатыр, шалып атқан құрбандығымыз ол босқа қаны ағып жатыр деп ойламауымыз керек, құрметті бауырлар. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бүкіл әлемдердің хайырлы Алла Тағаланың бүкіл құлдардың ішіндегі адамзаттың абзалының бүкіл құлдардың хайырлысының Алланың уахиімен жеткізіп отқан бізге хабары. Жалғастырады: "Ва инна дама ла яқау мин Аллахи азза ва джалла бимакан қабла ан яқаа алал арди фатибу биха нафсан". Аққан қан дейді ол адам, ол жаңағы малдан. Ол жерге түспей тұрып Алла Тағала сауапқа жазып қояды дейді. Жерге түспей тұрып Алла Тағала оның сый сияпатын, оның беретін сауабын дайындап қояды дейді. Сондықтан фатибу биха нафсан деп тұр пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Сендер ешқандай қиналмай, сараңдық танытпай бауыздаңдар, мойындарыңа міндет болған құрбандықты шалыңдар дейді.
Сондықтан құрбандықты біз мүмкіндігімізше кімнің жағдайы келіп тұрса, кімнің нисап мөлшеріне мал мүлкі жетіп тұрса бүгін шалу керек. Бүгін Алла Тағала үшін құрбан бола алатынымызды, құрбандық ете алатынымызды біз білдіруіміз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисте құрбандықтың сауабы жөнінде айтады. Сахабалар сұраған кезде құрбандық деген не деп? Сүннәту абикум Ибрахим алейхиссалату вассалам. Сендердің әкелерің Ибрахим алейхиссаламның сүннеті бұл дейді. Сахабалар сосын сұрап жатыр. Фама лана фиха я расулаллах. Жақсы, ол Ибрахим алейхиссаламның әке пайғамбарының сүннеті екен. Ал ол жердегі біздің сауабымыз қандай болады? Дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтып отыр. Бикулли шаратин хасана. Ол не деген сөз? Яғни әрбір тал жүні үшін, әрбір жүнінің жаңағы қылының әрбір талы үшін Алла Тағала сауап жазады дейді. Ал енді сойған малымыздың қылын санап үлгерейік. Мүмкін емес. Әрбір тал үшін Алла Тағала, әрбір қылы үшін Алла Тағала сауап жазады. Әрбір қылы етен қияметте алдымыздан сауап болып, алдымыздан Алла Тағаланың разылығы болып, рахымы болып, сый-сияпаты болып шығады екен құрметті бауырлар. Фассуфу я Расулалла, жүнбе яғни ол қыл деген, дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жауабы, бикулли шаарати минас суфи хасана дейді. Яғни сол қойдың шалынған жүнінің ішіндегі әрбір қылшығы талы үшін сауап береді Алла Тағала дейді. Сондықтан осындай сауапты амалды Алла Тағала бізге бұйырған. Алла Тағаланың қандай әмірі болса да, Алла Тағаланың қандай бізге бұйырған бұйрығы болсын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті болсын, шариғатымызда үнделген қандай мустахаб амал болсын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жай ғана құптаған іс болсын, оның барлығында ахиреттік және дүниелік хайыр бар. Ахиреттік хайыры әрине сауап, Алланың разылығы, ал дүниелік хайыры ол береке. Мысал үшін намазды оқығанда біз ахиретке сауап жинаумен қатар өзімізді тәрбиелейміз. Иннас салата танха анил фахшаи вал мункар. Шын мәнінде намаз ол ұятсыз істер мен жаман істерден адамды тыяды дейді. Намаз оқыдыңыз, Алланың әмірін орындап. Алланың әмірін орындап сәждеге бардыңыз. Алланың әмірін орындап рукуға бардыңыз. Біз кейде ойлаймыз, Алла Тағала үшін істеп. Жоқ, Алла Тағаланың разылығы үшін істеп жатырмыз. Бірақ Аллаға ол керек емес. Аллаху самат, Алла мұқтаж емес. Біз мұқтажбыз. Әрбір Алланың әмірін орындауға бәрінен бұрын сол адамның өзі, әр қайсымыз мұқтажбыз. Міне, дүниелік хайыры, пайдасы намаз ол адамды тәрбиелейді. Ол адамды рухани тәрбиелейді. Ол адамның мінез құлқын тәрбиелейді. Ол адамды харамнан тосып халалмен өмір сүруге тәрбиелейді. Ол адамды жаман сөйлемеуге тәрбиелейді. Ол адамды жаман жерлерге бармауға тәрбиелейді. Жаман дүниелерді, күнә істерді, қылмысты жасамауға қолымен тәрбиелейді. Көзімен харамға қарамауға тәрбиелейді. Жалпы барлығынан бұрын әлі би зикриллахи татмаиннул кулуб. Алла Тағаланың зікірімен жүректер тыныш табады дейді. Біз намаз оқумен, Алланы зікір етумен, осы айт күндері және ташриқ күндері Алланы зікір етіп, тәкбір айтумен жүректеріміз тынышталады. Біз рухани демаламыз. Міне. Көрдіңіздер ме? Бұл Алла Тағаланың бізге беретін бұл дүниедегі хайыры, сауабы. Фатима анамызға айтып отыр құрбандық шалу жөнінде пайғамбарымыз. Я Фатимату, қуми иля удхиятики фашхадиха. Бірінші мәселе. Я Фатима, сен тұр, барда сенің құрбандығың шалынып жатыр ғой. Өзің бауыздаған жоқсың, бірақ сенің құрбандығың шалынып жатыр. Барда куә бол дейді. Сондықтан кімде-кім құрбандық шалып атқанда шарт емес әрине. Бірақ куә болуы ол құпталатын іс. Барып куә болып,
менің құрбандығым шалынып атыр екен деп басында тұратын болса, басында тұрып тәкбір айтатын болса, сол шалынып атқан құрбандығының басында тұрып дұға қылатын болса, иншалла ол хайырлы іс. فإن لك بكل قطرة تقطر من دمها أن يغفر لك ما سلف من ذنوبك. الله تعالى нығметі. Әрбір тамшы қан дейді, аққан уақытта сенің алдыңғы жасаған күнәлерің кешіріліп отырады дейді. Күнәміз кешірілетін болса, Алла тағала біздің кейбір қателіктеріміз немесе істеген жаман істеріміз үшін Алла тағала бізді жазаламайтын болса, Алла тағала оны ескермейтін болса, елемейтін болса, ахиретте Алланың құзырына барғанда одан артық қандай бақыт бар? Міне, әрбір тамған қан тамып атқан уақытта біз соны сезінуіміз керек, соған сенуіміз керек, соны Алладан сұрауымыз керек. Сосын Айша анамыз сұрап отыр: «Я Расулалла, әләна хассатан әхләл бәйти әу ләна уәлил муслимин» деп анықтап сұрап алып жатыр. Фатима анамыз ол әхлі бәйттен. Фатима анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның отбасынан. «Я Расулалла, тек біз үшін бе?» Жоқ, барлық мұсылман, біз үшін және барлық мұсылмандар үшін бе? Сіз айтып атқан дүние бізге ғана арнайы солай Алла тағала берген ерекшелік пе? Жоқ, барлық мұсылмандар үшін берген нығмет пе? Деген уақытта пайғамбарымыз айтып отыр: «Бәлләна уәлил муслимина амматан». Біз үшін және бүкіл мұсылмандар үшін дейді. Бұл енді қияметке дейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бекіткен үкімі. Құрбандық тек қана әхлі бәйт үшін емес, құрбандықтың сауабы, құрбандық үкімі бүкіл мұсылмандар үшін, пайғамбарымыздың ұрпағы үшін де және барлық қарапайым, қанша ұлттан қанша мұсылман бар, барлығы үшін. Құрбандық, өздеріңіз білесіздер, төрт түліктен шалынады: түйе, сиыр, қой, ешкі. Түйе 5 жастан асу керек, сиыр 2 жастан асу керек, 3-ке кірген болу керек. Қой 1 жастан, ешке 2. Алайда Ханафи мазхабының ерекше үкімі бар. Ханафи мазхабының ғұламалары айтады: егер де қойдың жағдайы жақсы болатын болса, семіз болып тұратын болса, денелі болып тұратын болса, 6 айдан асқаны жарайды дейді. Сондықтан біз 6 айдан асқан, егер тоқтылар жақсы болатын болса жағдайы, оны құрбандыққа жарайды деп есептейміз. Исламның ерекше үкімдері бар. Исламның ерекше үкімдері, ол ерекше бізге жүктеген хайырлы амалдары мынау: сауапты іс жасау, қайырымды іс жасау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтады: «Айюханнас, афшус салам». Ей адамдар, сәлем беруді көбейтіңдер дейді. Сәлем деген не ол? Сәлем деген адамға есендік тілеу, амандық тілеу. Біз қоғамда бір бірімізге есендік, амандық тілеп жүруіміз керек. Сондықтан «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп хутбаны да бастаймыз, «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп үйге де кіріп келеміз, «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп көшеде бауырымызды көргенде қолымызды созып жүгіреміз. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бізге бұйырған сүннеті. «Ва атъиму ат-таам» екінші ерекше сүннеті. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бізді үндеген ісі, ол тағам беріңдер дейді. Тағам беріңдер, қонақжайлықты көрсетіңдер. Сондықтан бізде қалыптасқан үйге қонақ келсе, біз барып шай қоюға жүгіреміз. Құрбандықта осы амалды біз жасаймыз. Құрбандықтың ниеті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті бойынша үшке бөлінеді. Алла тағала Құран кәрімде айтады: «Факулу минха ва атъимул қаниа вал мутар». Құрбандықтың етінен сендер өздерің жеңдер, сонымен қатар ол қарны тоққа да ашқа да сендер құрбандықтың етінен ауыз тигізіңдер дейді. Құрбандықтың еті демек үшке бөлінеді бауырлар. Бірінші бөлігі өзіңіз отбасыңызбен, екінші бөлігі туыстарға, достарға, көршілерге, үшінші бөлігі жағдайы төмен отбасыларға садақа етіледі. Сонда да біздің ғұламаларымыз айтады: мүмкіндігінше көбірек бөлігін садақа етіңдер дейді.
мүмкіндігінше көбірек бөлігін садақа етіңдер. Сондықтан біз мынау осы құрбандық шалатын бауырларымызға, халыққа көмектесейік деп, Раббың үшін құрбан шал деген науқанды осы акцияны жариялап, екі үш аптадан бері ниет қылып, қосыламын, мен сол садақаға үлесімді қосайын. Тек қана өзім ғана жемейін сол құрбандықта. Пайғамбардың сүннетімен садақа болсын. Сіздер соған көмектесіңіздер. Сіздерде сондай бір жүйе бар. Келіп сұрап, жаңағы өздерінің мұқтаждықтарын айтып атқан кісілер бар, отбасылар бар деп, келіп үлес қосқандардың үлестерін жинап, бүгіннен бастап біз құрбан шаламыз осы мешіттің атынан. Сіздердің үлестеріңізді шалып береміз. Сосын ары қарата кәдімгі шын мәнінде мұқтаждардың арнайы бізде тізімі бар, отбасылардың, жеке азаматтардың, соларға жайлап үлестіретін боламыз. Соған да үлестеріңізді қосыңыздар. Бүгінгі күн демек мереке, бүгінгі күн жейтін, ішетін, қуанатын, бір-бірімізді құттықтайтын күн. Сахабалар айт күндері бір-бірін айт намазынан кейін құттықтайды екен. Алла Тағала сенен қабыл етсін, мынау күн мұбарак болсын, құтты болсын деп. Сондықтан қазір айттан кейін бір-бірімізді ешқайсысын қалдырмай бауырларымыз бір-бірімізді құттықтайық. Бір-бірімізге дұға тілейік. Мұсылманның дұғасы бауырына қабыл болады. Сондықтан дұғамызды, тілегімізді бір-бірімізден аямайық. Сонымен қатар осы мешіттің алдында балаларымыз, кішкентай біздің жеткіншектеріміз осы мерекені сезінсін деген мақсатта, және жалпы жамағатымыз сезінсін деген мақсатта мешіттің алдында кішігірім шаралар өтіп атыр. Ас беріледі, қазір беріледі, түске таман тағы беріледі. Балаларға осындай тегін тәттілер болады, балмұздақтар секілді. Осының барлығына да отбасыларыңыз қазір келіп куә болсын, қуансын. Шын мәнінде бұл айттың мереке екендігін сезінсін. Осыны сезіндірейік деген мақсатта кеше біз осында 1300 балаға мектепке дайындайық, кішкене болса да оларға сыйлық болсын, көмек болсын деп 1300 балаға мектеп сөмкелері, бүкіл мектепке оқуға қажетті жабдықтармен, құралдармен таратылды. Сонымен қатар құрбан айтты сезіндірейік деп кеше Арафа күні, бір күн алдын сезіндірейік деп сол 1300-1200 балаға құрбан айттық арнайы сыйлықтар, арнайы қорапшалар дайындап оларды үлестірдік. Сіздер де солай етіңіздер. Бауырларыңызға сыйлық жасаңыздар, бала шағаларыңызға сыйлық жасаңыздар. Мынау күнді сезінсін, қуансын, шын мәнде мереке екендігін білсін бұл күннің. Айттаңыздар бір-бірлеріңізге. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннеті, сахабалардың ісі. Бір-бірімізді құттықтайық, бір-бірімізді айттайық. Алла Тағала баршамыздан хайырлы істерімізді, дұға тілектерімізді қабыл етсін. Құрбан айттан құрбан айтқа тек қана жақсылықпен, төрт көзіміз түгер, еліміз аман, жұртымыз тыныш, мынау бейбіт өміріміз аман, осы тұрақты еліміздегі жағдай аман есен жете берейік. Құрбандықтарыңыз қабыл болсын. Алла Тағала әрбір істеріңізді сауаптан жазсын. Субханака ва бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илейк, бі рахматика я архамар рахим. Құрметті жамағат, қазір айт намазына отырамыз. Айт намазын өздеріңіз білесіздер тәртібін. Енді әрине көп оқылмайтын болғаннан кейін кейбір кісілер қателесіп қалып жатады. Әсіресе екінші рәкатта біз Фатиха мен Зәмсүрені оқып болғаннан кейін үш рет тұрып тәкбір айтып, содан кейін төртінші тәкбірде рукуға барамыз. Қателесіп қалмаңыздар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Альхамдулиллахи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله
Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар ва лиллахил хамд. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар ва лиллахил хамд. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар ва лиллахил хамд. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар ва лиллахил хамд. Алхамду лиллахи касиран ва субханаллахи букратан ва асила. Валлаху акбару касира. Алхамду лиллахи аллази сахала ли ибадихи турукул хайрат. ويسر لهم سبيل العبادات وعدهم بالثواب على أعمالهم الصالحات أحمده سبحانه وهو المستحق أن يحمد في جميع الأوقات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرضين سبع سماوات وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله شافع المشفع يوم الحشر جميع الخيرات صلى الله عليه وعلى آل بيته الطاهرين على أمته المؤمنين التي كن له نعم الزوجات وعلى أصحاب الذي خلفه في أمته فنشروه سنته وبلغهم الآيات وعلى من تبعهم بالإحسان وثبت على ذلك حتى الممات وسلم تسليما كثيرا وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقال يا أبتي افعل ما تؤمر ستجدوني إن شاء الله من الصابرين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له سعة فلا يضخ فلا يقربن مصلنا صدق رسول الله فيما قال أو كما قال الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar wa lillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. أما بعد فإن الله تعالى يقول لكل أمة جعلناهم منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقكم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلم فبشر المخبتين فإن الأضحية مما جعلهم الله عز وجل لنا فنذبح أضاحينا وتقربا إلى ربنا وتعبدا له اقتداء لنبيه الكريم محمد وأبيه إبراهيم عليهما صلوات ربي وسلامه أيها المسلمون اذبحوا أضاحيهم على اسم الله قائلين بسم الله والله أكبر اللهم هذا منك ولك اللهم عني وأهل بيتي أو ما أشبه ذلك في حسب الأضحية ومن هي له واعلموا أن أول وقت ذبح الأضحية بعد صلاة العيد فمن ذبح قبل الصلاة فشاته شاه اللحم يطعمه أهلها يذبح أخرى مكانه ثم إن التسمية شرط لحل الذبحية وقال الله تعالى ولا تأكل ممن يذكر اسم الله عليه فإنه لفسق وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا جراتوش الله تعالى ميرم زور رحم مول جراتقان осы оқылған Құранның қасиетті аяттарының шарапатымен өзіңнің разылығың үшін оқыған осы айт намазымызды жасаған руку сәжделерімізді қырағат қиямдарымызды дұға тілектерімізді шалатын құрбандықтарымызды барлық игі амалдарымыздың барлығында қате кемшіліктерін кешіріп толықтырып қабыл ете гөр иә жаратушы алла тағала
осы оқылған Құраннан қасиетті аяттардан болған сауапты әуелі пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның барша әулие әмбиелердің бұл өмірден ла иляха илляллах Мұхаммеду расулулла деп өткен момын мұсылмандардың және осы айт намазына келіп алақан жайып өзіңнен рахымыңды тілеп отырған әр қайсымыздың өмірден озған бабаларымыздың туған туыстарымыздың рухтарына бағыштадық. Я жаратушы Алла Тағала, тіршілігіміздің тірегі болған дінімізді бізге оңдап бер. Бұл тіршілігіміз болған өмірімізді бізге берекелді қыл. Барар қайтар орнымыз болған ахиретімізді хайырлы да абзал қылып бер. Өмірді артығымен берсең тек жақсылықтармен бер. Өлімді берсең барша жаманшылықтан құтқаратын өлім қылып бер. Я жаратушы Алла Тағала, екі өмірдің тек жақсылығын беріп тозақтың отынан өзің бізді сақтай көр. Я жаратушы Алла Тағала, алақан жайып өзіңнің разылығыңды тілеп отырмыз. Әр қайсы біліп білмей істеген қателік күнәларымызды кешіре көр. Отбасыларымызға, шаңырақтарымызға бақ бере бер. Әр қайсымыздың отбасы өзіңді бір деп танитын, дінге, елге, отанға қызмет ететін тұлғалардың, ұрпақтың, перзенттердің тәрбиеленіп өсуін нәсіп ет. Я жаратушы Алла Тағала, мынау еліміздегі бейбіт те тыныш өмірімізді дайым да тұрақты ете көр. Я жаратушы Алла Тағала, елімізді бәледен, жаладан, төтенше жағдайлардан, әртүрлі бүліктен, фитнадан өзің сақтай көр. Я жаратушы Алла Тағала, ел басындағы ағаларымызға, ел басымызға, дін басымызға өзің жар бола көр. Әрбір ісіне тауфиқ бер, олардың әрбір шешімін елдің, діннің, отанның мүддесіне болуын нәсіп ет. Я жаратушы Алла Тағала, исламға және мұсылмандарға күш қуат бер. Я жаратқан, жамағатымызға, елімізге, халқымызға ауыз біршілік ынтымақ бер. Адасып жүрген бауырларымызды, қаракөз қандастарымызды я жаратқан, өзіңнің рахымыңмен, кеңшілігіңмен тура жолыңа бастай көр. Я жаратушы Алла Тағала, осындай ұлы күнде, осындай өзің сүйетін күнде дұға қылып жатырмыз, құлшылық жасап жатырмыз. Я жаратқан, құрбандық шаламыз барлығында өзің сауаптан жазып қабыл ет. Я жаратушы Алла Тағала, қажылықтағы қажыларымыздың сапарын оң ет, қажылықтарын хәж мабрур ет, жасаған дұғаларын, шалған құрбандықтарының барлығын да сауаптан жазып қабыл ет. Я жаратқан, елге, елдеріне ат көліктері аман есен, анадан жаңадан туылғандай сәбидей болып, пәк болып күнәдан тазарып қайтуларын нәсіп ет. Я жаратушы Алла Тағала, аш жалаңаш мұсылман бауырларымызға өзің жар болып тойындырып киіндіре көр. Я жаратушы Алла Тағала, шипа тілеп дертке шалдығып, я жаратқан, науқастанып жатқан, өзіңнен шипа тілеп бізден дұға сұрап жатқан бауырларымызға, я жаратушы Алла Тағала, ауруханаларда жатқан бауырларымызға өзіңнің рахымыңмен, кеңшілігіңмен шипа я жаратқан. Я жаратушы Алла Тағала, айттан айтқа, я жаратқан, жақсы күннен жақсы күнге төрт көзіміз түгел, еліміз аман, жұртымыз тыныш, осындай тыныштық жағдайда аман жетуді нәсіп ет. Уассалаллаху аля хайри халқихи Мухаммад آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. قبل мінекей құрметті телекөрермендер, жамағат айт намазын оқып үйді-үйіне тарасып жатыр. Әрине күн бұлыңғыр, бірақ мұндағы жиналған жамағаттың жүзінде күлкі, жүрегінде қуаныш. Енді осында пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның мынандай бір насихатын айта кеткеніміз жөн шығар. Яғни айт намазына кез келген адам бір жолмен келетін болса, қайтарда басқа жолмен қайтқан дұрыс. Мұндағы хикмет, яғни келерде бір жолмен келіп сондағы кездескен көршілерге, жолыққан жолдастарға амандық саулық айтып және мерекелермен құттықтаған болсақ, ал қайтқан кезде басқа жолмен қайтып, өзге бір адамдарға амандасып, оларға айт қабыл болсын айтып, сауапқа кенелу. Ал енді осы құрбан айттың ең ұлы құлшылықтарын тағы біріне тоқталайық, ол құрбандық шалу. Мінекей осындағы ағайын үйлеріне асығуда, неге ертерек үйлеріне барып құрбандық шалып, сауапқа ертерек кенелу. Осы сауапты істен қалып кетпейік. Мінекей сонымен құрбан айт табалдырығымыздан аттады. Сіздерді осы ұлық мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Алла Тағала тілеген дұға тілектеріңізді қабыл етіп, шалған құрбандықтарыңызды қабыл етсін. Айтшылауды ұмытпаңыздар.